Жасыл желекке уақытылы су құймай, тазалықты сақтамаған әкімдердің жұмысы сын қалында. Бүгін аппараттық жиын барысында облыс әкімі Серікбай Тұрымов қызметіне салғырттық танытқан бірқатар басшыларға сөгіс жариялады. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының ауылдық жердегі орындалысы да нашар. Жоба аясында жыл басынан бері небәрі 3 несие берілген, көрсеткіш көңіл көншітпейді. Жүктелген жұмысты дұрыс атқармаған орынбасар мен басқарма басшысына сөгіс жарияланды. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті бағдарламасының ауылдық елді мекендерде шағын кредит беру деңгейі өте төмен. Маңғыстау облысы аталған бағдарламаны іске асыру бойынша республикада соңғы орында тұр. Аталған бағдарлама бойынша тапсырмалардың сапасыз орындалуына байланысты облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Аманжолұлы Ташақовқа және ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Серік Сырымұлы Қалдығұлға сөгіс жариялаймын. Қаладағы жасыл желектердің, талдардың күтілуі өте төмен. Мұнайлы ауданы бойынша біраз жерде мына санитарлық тазалауға байланысты қатты тұрмыстық қалдықтарды алуға байланысты кемшіліктер бар. Жүктелген міндеттерді тиісті дәрежеде атқармауына байланысты Ақтау қаласының әкімі Ғалымжан Мұқырұлы Ниязовқа және Мұнайлы ауданының әкімі Рақат Тезекбайұлы Еркизаровқа сөгіс жариялаймын.